Арма әлеумет, эфирде Есіл ақпарат, күндізгі жаңалықтар, студияда Әміре Ақбатай. Облыстық ардагерлер кенесі соңғы 5 жылда атқарылған жұмыстарды ортаға салатын 8-інші есеп беру сайлау конференциясын өткізді. Жиынға облыс әкімі Құмар Ақсақалов қатысып, мемлекеттік органдардың басшылары қатысты. Бүгінгі еңбек ардагерлері 30 жылдық тәуелсіздікке қол жеткізген мемлекетіміздің қуатын арттырып, іргесін ғайтуға үлес қосқан азаматтар. Олар бүгінде қоғам мөміріне белсенді араласып, өңір үшін маңызды шешімдерді қабылдауға атсалысады. Өткен есепті кезеңде облыстық және аудандық ардагер кеңестерінің назарында болған ең маңызды да көкейтесті мәселе қарт адамдардың, ең алдымен Ұлы Отан соғысы майдангерлері мен мүгедектерінің соғыс жылдарындағы тыл еңбеккерлердің жағдайы болды. Сонымен қатар басқа да зейнеткерлердің құқықтары мен мүдделерін әлеуметтік қорғауға, оларға жалпы мемлекеттік әрі аймақтық деңгейлерде материалдық және моральдық көрсетуге баса көңіл бөлінді. Бүгін облыстық ардагерлер ұйымына 563 бастауыш ұйым кіреді. Әр ауданда ардагерлер кеңесі жұмыс істейді. Облыстық кеңестің құрамына 72 адам мүшелік етеді. Соңғы 5 жылда зейнеткерлер бос уақыттарын пайдалы өткізе алатын ардагерлер клубының саны 250-ден 400-ге дейін артты. Ақсақалдар жастармен жұмысқа да көп көңіл бөледі. Если в год 70-летие победы. Айталық, ұлы жеңістің 70 жылдығында облыста зейнеткерлерге барып көмек көрсететін жастар жасақтарының саны 397 болатын. Оларға 4815 ардагер тіркелген еді. 5 жыл өткен соң осындай жасақтардың 467-сі, ал олардың қамқорлығына алынған зейнеткерлердің саны 6691 болғанын көріп отырмыз. Алайда біздің басты мақсатымыз статистикалық мәліметтерді көрсету емес, егде жастағы адамдарға көңіл бөліп, қолымыздан келгенше қолдау көрсету. Аудандық және қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері конференция жұмысына онлайн режимде қатысты. Аудандық ардагерлер кеңесі соңғы 5 жылда нығайып, құрамы 16%-ке дейін артты. Селолық округтарда 36 бастапқы ұйым құрылды. Аудан активі 127 адамнан тұрады. Біздің ардагерлер қызығушылығына қарай түрлі клубтарға қатысады. Олардың қатысуымен кездесулер, дөңгелек үстелдер мен спорт шаралар өткізіледі. Облыста 104 мың зейнет жастағы азамат тұрады. Араларында құрмет демалысқа шыққан мекеме басшылары, өнеркәсіп саласының мамандары, мемлекеттік қызметкерлер, өмірін ұстаздыққа немесе адам өмірін арашалауға арнағандар баршылық. Олардың тәрбиесі қазіргі мамандарға үлгі болып келеді. Бүгінгі күні осындай абыздық, ақсақалдық дәстүрді жалғастыратын қажеттілік туып тұр. Ұрпақтар арасындағы сабақтастық, жалғастық, аға, орта, жас буын арасындағы өзара тығыз қарым-қатынастан тұратын ескерсек, бұл үлкен рухани байлық. Облыс әкімі ардагерлер кеңесін өңірдің дамуына маңызды рөл атқарып жүрген ұйым екендігін атап өтті. Құмар Ақсақалов жиналғандарды облысың 7 ай ішінде әлеуметтік экономикалық жетістіктерімен таныстырды. Начали стройку двух бройлерных птицефабрик. Екі бройлер құс фабрикасын құрылысын бастадық. Бұл кәсіпорындар жергілікті тұрғындарды толығымен құс етімен қамтымақ. Тайынша ауданындағы шошқа кешенін 100 мың басқа дейін ұлғайтудың бірінші кезеңін аяқтадық. Енді өсірілетін шошқалардың саны 200 мыңға дейін арттырмақпыз. Масвадель мен Еуразиан Милк зауыттарын модернизациялаудың арқасында сүт өнімдерін қайта өңдеудің үлесін 57%-ке көбейтеміз. Конференция делегаттары облыстық ардагерлер кеңесі атқарып отырған жұмысты мақұлдап, кеңестің жаңа құрамын және республикалық ардагерлер ұйымы қоғамдық бірлестігінің 8-ші съезіне делегаттарды сайлады. Жиын барысында облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы қайта сайланды. Облыс әкімі ұсынып, кеңес мүшелері бұл қызметті Ескендір Елеусізовке тапсырды. Индира Ахатқызы, Әсел Оразбаева, Райымбек Беғожаев, жаңалықтар қызметі. Өңірдегі коронавирусқа қатысты жағдайға тоқталсақ, өткен тәулікте облыста коронавирус инфекциясын жұқтырудың 73 жағдайы тіркелді. Жалпы облыс бойынша осы күнге дейін 23279 тұрғын вирус жұқтырды. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы 33%-ға жүктелген. Бұл жерде 570 адам ем алып жатыр. 67 науқастың жағдайы ауыр. Соңғы тәулікте 3 адам COVID-19-дан көз жұмды. Коронавирус басталғалы жалпы 178 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Облыстық мәслихат депутаттары Жамбыл ауданында болды. Депутаттар ауданның экономика, экология, бюджет салаларындағы мәселелеріне назар аударып, ауыл шаруашылығының даму барысымен де танысты. Жамбыл ауданында қазір бірнеше мал шаруашылығы фермаларының құрылысы жүріп жатыр. Индира Ахатқызының сюжетіне назар аударайық. Агротехника Жамбыл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде егін жинау науқаны аяқталуға жақын. 2021 жылы серіктестік 12,5 мың гектар алқапқа егін сепсе, оның жартысынан көбі жиналды. Ал шаруашылығынан бөлек серіктестік мал шаруашылығымен де айналысады.
На данный момент мы уже ячмень убрали, сейчас мы убираем. Бүгінгі күнде біз арпаны жинап болдық. Қазіргі зығыр мен бидайды орып жатырмыз. Келесі аптада рапс алқаптарына аусамыз. Егін орағында қазір күнделікті 12 комбайн жұмыс істейді. Жамбыл ауылында 600 бас ірі қара малға арналған Алисарай сүт тауар фирмасының құрылысы жүріп жатыр. Заманауи сүт тауар фирмасына 5 гектар жер бөлініп, 650 миллион теңге несие берілген. Мы полностью на молочку хотим перейти. Біз толығымен сүт тауарына көшкіміз келеді. Жоспарда бар. Асыл тұқымды ірі қараны жыл сайын сатамыз. Биыл 200 бас саттық, бірақ сүт тауар өндірісіне көшуді жөн көріп отырмыз. Себебі мұнда жұмыс орындар пайда болады. Ал бұл Атамекен Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің асыл тұқымды ірі қараны өсіруге арналған кәсіпорнының құрылысы. Шаруашылық Абердин Ангус тұқымды 750 ірі қараны сатып алуды жоспарлап отыр. 475 миллионов. У нас собственный проект. Құрылысқа жұмсалған 475 миллион теңге бұл өз қаражатымыз. Электр қуатын өзіміз тарттық, жер өзімізде. Қосымша тағы 15 адам жұмысқа орналастырылады. Ауылдық жерлерде ел халқының 42%-ға жуығы тұрады. Ал шаруашылығының дамуы жергілікті тұрғындардың әл-ауқатының жақсаруына тікелей әсер етеді. Тобселе оставались молодежь. Жастар ауылда қалу үшін ауылды дамыту керек. Үйлердің құрылысын, фермалардың құрылысын көбейтіп дамыту керек. Сонда бұл жерде жаңа жұмыс орындарында пайда болады. Сонымен қатар депутаттар Жамбыл ауданының бірқатар әлеуметтік нысандарына да барып қайтты. Индира Ахатқызы, Наталья Айтова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Өткен демалыста еліміз отбасы күні мейрамын атап өтті. Осы мерекеге орай Жасыл ел СКО штабының өкілдері балалар арасында суреттер байқауын өткізді. Петропавлдағы Достық Мол сауда орталығында өткен байқауға қатысушылар қағаз бетіне өздерінің туған жерін, ата-анасы мен бауырларын, үйін бейнелеулері тиіс. Ұйымдастырушылардың сөзінше іс-шараның басты мақсаты балалар арасындағы отбасы сөзінің мәнін түсіндіру. Цель данного мероприятия – это укрепление авторитета семьи и семейных ценностей. Жалпы біздің басты мақсатымыз балалар арасында отбасы құндылықтарын насихаттау. Сонымен қатар өз ойын еркін жеткізуге баулу. Сайыс қорытындысы бойынша барлық қатысушылар тәтті сыйлықтармен марапатталды. Балаларға сурет салуға арналған альбомдар, түрлі түсті қарындаштар сыйға берілді. Қазақстандық Астана велокомандасының бас менеджері Александр Винокуров Ниццада Айрман 70.3 сайысында өз жас тобында жеңімпаз атанды. Винокуров жүзуден, жүгіруден және велоэтаптан тұратын қашықтықты 4 сағат 55 минут және 22 секунд ішінде еңсерді. Жеңістен кейін жерлесіміз жарыстың қиын болғанын атап өтті. Ал жеңісін ол Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнады. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.